Сәлеметсіздер ме балалар? Ана тілі пәні 1-ші сынып 10-ші сабақ. Бүгінгі сабақтың тақырыбы жуан және жіңішке дауысты дыбыстар. Балақайлар әні. Баянғали Әлімжанов. Баянғали Әлімжанов тақанұлы ақын, драматург, жазушы, айтыс ақыны, жыршы, жырау, манашы, кинорежиссер, сценарийші, актер, әдебиет пен өнер зерттеушісі, мәдениет қайраткері, сыншы, сатирик, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. Негізінен қазақ тілінде, орыс тілінде де әңгімелер, өлеңдер жазады. Балақайлар әні. Ардақтаймыз атаны, аялаймыз әжені, атам қандай ақылды, әжем қандай әдемі. Атам, ататай, ойнақтайды ботатай, әжем, әжетай, шүпірлейді шөжетай. Бұл жерде бізге таныс емес сөз шүпірлейді. Бір жерге көп болып жиналу айтады. Сонымен қатар астындағы сұрақтарға жауап берейік. Өлеңде кімдер туралы айтылған? Ата, әже, бота сөздеріндегі дауысты дыбыстарда ата, олардың жуан немесе жіңішке екенін айт. Жуан дауыстылар а, о, ы. Бұл балақайлар әні өлеңінде ата, әже туралы айтылған. Осы өлеңді қара сөзбен түсіндіріп көрейік. Атамызды құрметтеп, әжемізді аялаймыз. Атам ақылды, әжем болса көрікті. Ата қарашы, ойнақтайды бота тай. Әже, балапандар бір жерге жиналыпты деген балақайдың әні екен. Бұл өлеңде кімдер туралы айтылған? Бұл өлеңде атасы, әжесі туралы айтылған екен. Ата сөзі жуан айтылады. Себебі бұның ішінде жуан дауысты дыбыстар бар. Әже сөзі жіңішке айтылады. Себебі жіңішке дауысты дыбыстар бар екен. Бота сөзі жуан айтылады. Себебі бота сөзінде дауысты дыбыстар жуан болғандықтан сөз жуан айтылады. Екінші жаттығу көркем жаз. Сөздердегі дауысты дыбыстар жуан ба, жіңішке ме? Аталар сөзі ақылдың көзі. Аталар деген сөз жуан айтылып тұр. Себебі бұның ішіндегі дауысты дыбыстар жуан. Сөзі деген сөзде дауысты дыбыстар жіңішке, сондықтан сөз жіңішке айтылады. Ақылды деген сөзде дауысты дыбыстар жуан, сөз жуан айтылады. Көзі деген сөзде дауысты дыбыстар жіңішке, сөз жіңішке айтылады. Үшінші жаттығу. Берілген әріптерден бірнеше сөз жаса. Жол, қол, тор, қос, жел, бел, тер, бер, без деген. Яғни гүлдің күлтешелерінде орналасқан әріптер арқылы біз бірнеше сөз құрап шығардық. Сөздердегі дауысты дыбыстардың жуан немесе жіңішке екенін айт. Жел, бел, тер, бер, без деген сөздер жіңішке айтылады. Міне балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар. Бастауыш сабақтар арнасына тіркелуді ұмытпаңыздар.